Salavat sizlarga hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan birga matematika fani o'qituvchisi Альсейтов Амангельды Гумарович. Matematika 5-sinf 1-90 1-tajriba 1-nusxa. So'ningmen 1-90 ga adlangan tajriba 1-nusxa. Nusxa 7 esepdan turadi. Birinchi esep suratdagidek 4 bo'lakka bo'lingan. Onun har bir bo'lagi barlıq torttın 4'ten 1 bölüge bulalama. Ravabı ya, nemese yok. Әрине, әр bölüge torttın дәл 4'ten 1 bölüge bola almaydı. Masalı 10 жағындағы 2 bölük қарайтын болсақ, 2'nin өлшемі 2 түрлі. Мысалы, биіктігін қарайтын болсақ, мына торттың биіктігін қараңыздар. Биіктігі қандай? Ал мына торттың биіктігі? Мынандай қараңыздар. Сонда бұл екеуі тең бола алмайды, сондықтан барлығы бірдей тең деп айта алмаймыз. Сонымен бұл есептің жауабы жоқ. Екінші есеп дұрыс теңдікті табыңыз. Қараңыздар, 4 пункт тұр. 4 жауаптың біреуі дұрыс, үшеуі қате. Біздің мақсатымыз дұрыс жауапты табу. 3-ті өзіне өзін 7 рет көбейткен. Бұл дәреже. A sanının en derecesi degenimiz ol A'nı özüne özün en ret köbetkende шығатын сан. A'nı özüne özün en ret köbetkende A'nın en derecesi шығады. Осы ережені ескеретін болсақ, бізде қараңыздар, 3 саны өзінде өзі 7 рет көбейтіліп тұр. Бізде Аның орында 3 тұр, Ннің орында 7 тұр. Олай болса, 3-ті өзіне өзіне 7 рет көбейткенде 3-тің 7 дәрежесі шығады. Бұл есептің дұрыс жауабы Б пункті. Үшінші есеп 2 пункттен тұрады. Арифметикалық амалдарды қолданбай-ақ анықтаңыз. А пункті. 33 көбейтілген 144 көбейтіндісі 13-ке бөлінеді. Егер көбейтіндіде ең болмағанда бір көбейткіш қандайда бір санға бөлінсе, онда көбейтіндінің мәнінде сол санға бөлінеді. Бізде 39 13-ке бөлінеді. 39-ды 13-ке бөлгенде 3-тен келеді. Олай болса, жаңағы айтқан ережеміз бойынша мына санымыз 13-ке бөлінеді. Жауабы сонда бізде бөлінеді. Bu punktta 49 qo'sib 98 qo'sindisi 7-ge bo'linadi. Ya sebebi bizda ereje bor. Eğer qo'shilg'ichlarning har qaysisi qandayda bir songa bo'linsa, onda qo'shinning ma'nida sol songa bo'linadi. 49ni 7-ge bo'lganda 7 chiqadi. Ya'ni 49 7-ge bo'linadi. Sol siyoqda 98ni 7-ge bo'lganda 14 шығады, яғни 98 7-ге бөлінеді. Олай болса, жоғарыда айтқан ереже бойынша қосылғыштардың әрқайсысы 7-ге бөлінетін болғандықтан қосындының мәнінде 7-ге бөлінеді. Сонымен жауабы бөлінеді. Төртінші есеп қысқармайтын бөлшек түрінде жазыңыз. 2 пункттен тұрады. А пункті және Б пункті. А пунктінде қараңыздар. 147-ден 105. Біз 2-інде баған түрінде жай көбейткіштерге жетіп көреміз. 105 бізде тақсан 2-ге бөлінбейді, 3-ге бөлінеді. Себебі 3-ге бөлініш белгісін білеміз. Санның цифрларын қосындысы 3-ге бөлінсе, санның өзі 3-ге бөлінеді. 1 05 қосса 6 шығады, ол 3-ге бөлінеді, сондықтан сан 3-ге бөлінеді. 105-ті 3-ге бөлсе 35 шығады. 35 3-ге бөлінбейді. 3-тен кейінгі жайсан бізде 5, 35 5-ге бөлінеді, 7-ден келеді. 7 жайсан өзіне бөлеміз, 1 шығады. Тап осылай 147 санында жай көбейткіштерге жіктейміз. 147 тақсан 2-ге бөлінбейді. Цифрларын қосындысы 1 қосу 4 қосу 7. 12-ге тең. 12 3-ге бөлінетін болғандықтан 147 3-ге бөлінеді. 3-ге бөлеміз. 49-дан келеді. 49 7-ге бөлінеді. 7 шығады. 7-ге бөлеміз. 1 шығады. Енді қарайық. Екеуінің жіктелулеріндегі бірдей көбейткіштер қайсылары? Мына 3-ке мына 3 бар, мына жетіге, мына жеті бар. Сол жақ бағандағы 5-ке оң жағында сәйкес көбейткіш жоқ. Оң жақ бағандағы 7-ге сол жақ бағанда сәйкес көбейткіш жоқ. Олай болса, бұл екі санның ең үлкен ортақ бөлгіші, ең үлкен ортақ бөлгіш 105 пен 147. Тем болады, ереже бойынша бір бағандағы мына қоршалған белгіленген көбейткіштердің көбейтіндісіне 3 пен 7-нің көбейтіндісі 21-ге тең. Олай болса, біз бөлшектің алымында бөлімінде 21-ге бөлеміз. 105-ті 21-ге бөлсек 5-тен келеді. 147-ні 21-ге бөлсек 7-ден келеді. Оның бізде 7-ден 5 деген жауап шығады. Тап осылай бұл пунктті 600-бен 1075, яғни 1075-тен 600, 2-ін жай көбейткіштерге жіктейміз. 600 жұпсан 2-ге бөлінеді, 300 шығады. 300 жұпсан 2-ге бөлінеді, 150 шығады. 150 жұпсан 2-ге бөлінеді, 75 шығады. 75 3-ге бөлеміз, 25 шығады. 25 5-ге бөлінеді, 5 шығады. 5 жайсан өзіне бөлеміз, 1 шығады. Біз 600-ді жай көбейткіштерге жіктеп қойдық. Енді 1075-ті жіктеп көреміз. 1075 2-ге және 3-ге бөлінбейді, 5-ге бөлеміз, 215 шығады. 5-ке бөлеміз, 43 шығады. 43 жайсан өзіне бөлеміз, 1-ден келеді. Сонда екі бағандағы 1-дей көбейткіштерді белгілейміз. Сол жақтағы мына 5-ке, оң жақтағы 5 бар, мына 5-ке, мына 5 бар. Басқа орта көбейткіштер жоқ, қараңыздар. Сол жағындағы 2 мен 3-ке, оң жағында сәйкес көбейткіш жоқ. Оң жағында 43-ке, сол жақ бағанда сәйкес көбейткіш жоқ. Олай болса, бұл екі санның ең үлкен ортақ бөлгішін табамыз. Ең үлкен ортақ бөлгіш 600 және 1075 тең болады. Бір бағандағы қоршалғандарын көбейтеміз. Сонда 5 көбейтілген 5. 25 шығады. Сонымен, бұл екі санның ең үлкен ортақ бөлгіші 25. Олай болса, алымында бөлімінде 25-ке бөлеміз. 600-ді 25-ке бөлсек 24 шығады. 1075-ті 25-ке бөлсек, бізде 43 шығады. Сонымен, бұл пунктің жауабы 43-тен 24. 4-ші есепті толығымен талдадық. 5-ші есеп теңдеуді шешіп тексеріңіз. 2 көбейтілген жақтың ішінде y плюс 5 минус 14 тең 26. Осы теңдеуді шешіп тексеру керек. Шешуі. Алдымен 14-ті теңдік таңбасының екінші жағына шығарамын. Минус таңбасымен тұрған 14 оң жағына плюс таңбасымен шығады. Сол жағын көшіріп жазып қойдыңда 26 мен 14-ті қосындысын таптым, ол 40-қа тең болды. Мына түрде теңдеу алдық. Бізде күрделі теңдеу 40-та 2-ге бөлеміз. 40-та 2-ге бөлгенде 20 шығады. Біз y плюс 5-тен 20 түріндегі қарапайым теңдеу аламыз. Белгісіз қосылғыш табу үшін қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамыз. Сонда бізде y-тен 15 деген түбір шығады. Тексеріп көреміз. Мына теңдеудің сол жағындағы мына y-тің орнына 15-ті қоямыз. Сонда бізде мына теңдік орындалу керек. Шында да қараңыздар, 15-ке 5-ті қосамыз 20 шығады, көшіріп жазып қойдық. 2 мен 20-ның көбейтіндісі 40, қалғанын көшіріп жазып қойдық. 40 минус 14 26-ға тең, яғни біз 26 тең 26 түріндегі сандық тепе-теңдік алдық. Олай болса, біз теңдеуді шештік, жауабы y 15-ке тең, тексеруді орындадық. Сонымен 5-ші есепті толығымен талдадық. 6-ші есеп. Кассир 4-тің қатарынан бір фильмге сатылған билеттердің санын жазып алды. Ол жазылған сандар қатарының бір заңдылыққа келетінін байқады. 148, 144, 136, 120 және тақсылы сияқты. Егер заңдылық өзгермесе, 5-ші күні қанша билет сатылар еді? Бірінші күні сатылған билеттер саны 148, одан екінші күні сатылған билеттер саны азайтамыз 144. Сонда бізде бұдан кейін екінші күнгі сатылған билеттер санынан үшінші күні сатылған билеттер саны азайтамыз 144-136, 8-ге дейін. Содан кейін үшінші күні сатылған билеттер санынан төртінші күні сатылған билеттер санын, яғни 120-ны азайтамыз, бізде 16 шығады. Біз не байқаймыз? Бірінші күні, қараңыздар, яғни екінші күні сатылған билеттердің саны 4-ге тең, екінші және үшінші күні сатылған билеттер санының айырмасы 8-ге тең, үшінші және төртінші күні сатылған билеттердің айырмасы 16-ға тең. Біз байқап отырмыз, келесі күні сатылған билеттер саны алдыңғы күнге қарағанда 2 есеге кеміп барады. Олай болса, 5-ші күнге біз қалай табамыз? 120-дан 4-ші күні сатылған билеттер саны, 5-ші күні сатылған билеттер саны белгісіз. Бірақ айырмасы 16-дан 2 есеге артық болу керек. 16 көбейтілген 2. Яғни біз осы теңдеуді шешеміз. 120 минус x тең 32-ге. Белгісіз азайтқышты табу үшін азайтқыштан айырманың мәнін азайтады. 120-дан 32-ні азайтамыз. Сонда x тең 88 деген жауап шығады. Сонымен 5-ші күні 88 билет сатылар еді. 6-ші есепті толығымен талдадық. 7-ші есеп, спорт командасының мүшелеріне 184 майка және 253 футболка сатып алынды. Егер әрбір спортшы саны бірдей майка мен футболка алатын болса, командадағы спортшылардың ең көп болатындай санын табыңыз. Мұқият болыңдар оқушылар, бұл жерде саны бірдей деген сөз әр қайсысындағы майкалар саны бірдей және футболкалар саны бірдей деген сөз. Яғни, мысалға әр қайсысында 3 майка 7 футболкадан, мысал үшін, немесе 5 майка 2 футболкадан деген сөз. Яғни, бәріне майка тең бөлінеді және футболкада тең бөлінеді деген сөз. Шешуі, бұл жерде біз осы екі санның ең үлкен ортақ бөлгішін табуымыз керек. Себебі футболка саны майка саны тең болу үшін, яғни барлығына бірдей тиесілі болу үшін, футболка мен майкалардың санының әр қайсысы спортшылар санына бөлінуі керек. Сонда біз ең үлкен ортақ бөлгішті табу ережесін қолданамыз. Ол үшін әрбір санды жай көбейткіштерге жіктейміз. 184 жұпсан 2-ге бөлеміз, 92 шығады. 92 жұпсан 2-ге бөлеміз, 46 шығады. 46 жұпсан 2-ге бөлеміз, 23 шығады. 23 жайсан өзіне бөлеміз, 23-ге бөлгенде 1 шығады. Тап осылай 253-ті жай көбейткіштерге жіктейміз. 253 2-ге, 3-ге, 5-ге, 7-ге бөлінбейді, 11-ге бөлінеді. 11-ге бөлсек 23-тен келеді. 23 жайсан өзіне бөлеміз, 1 шығады. Ең үлкен ортақ бөлгішті табу үшін 2 санның жіктелуіндегі бірдей көбейткіштерді белгілейміз. Бізде тек қана 23 екеуіне де ортақ. Олай болса, ең үлкен ортақ бөлгіш 23-ке тең. Және есептің жауабы, командадағы спортшылардың саны ең көп дегенде 23 бола алады. Сонымен 7-ші есепті толығымен талдадық. Сонымен құрметті оқырмандар, бүгінгі сабақта 5-ші сыныптың математикасынан 1-ші 90-ға арналған тжб-ны толығымен талдадық. Тжб 7 есептен тұрады. Кейбір есептер 2 punktten turadı. Biz tashibini to'lig'imen taldadik. Sizlerge barliq da tushunarli bo'ldi qo'y deb o'ylayman. Agar so'roq bo'lsa, kommentariyaga yozingizlar. Men aytdikdek, har bir so'roqqa so'z fikrga eskirtuvga vaqtimi jadal naqda javob berishga tirishadigan bo'laman. Sizning vaqtingiz uchun ko'p rahmat. Kelasi kelishguncha.